джузеппе вердидің реквием атты туындысы жеті жылдан соң астана опера сахнасында қайта шырқалды атақты композитордың бірегей шығармасы ордалық театрда соңғы рет 2015 жылы сахналанған италиялық маэстроның ауқымды туындысы әлемдік классика жауһары саналады ол тыңдармандарды өзінің еліктірер әуенімен бірден баурап алады үлкен залдың сахнасына шыққан опера әншілері жұпар ғабдуллина мен медет шотабаев татьяна вицинская мен шыңғыс асылхан автордың туындысын өз деңгейінде орындап шықты ал астана опера театрының танымал хоры мен симфониялық оркестрі қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері абзал мұхитдиннің басқаруымен өнер көрсетті бұл музыка тек ойландырып қана қоймай қай бағытта жүруің керек екенін түсіндіретіндей сонымен қатар тыңдармандарға жарқын болашаққа деген үміт пен сенім сыйлап жаман ойлардан арылып тура жолға түсуге шақырады вердидің реквиемі моцарттың реквеймі сынды бұл жанрдағы ең көп орындалатын шығармалардың бірі мессаның латын тіліндегі жеті бөлімі де адамзаттың уайымы өмір мен өлім құпиялары туралы баяндайды бұл шығармада өмір сүрудің қандай бақыт екендігі махаббат пен сұлулық көну мен үміт бейнелері көрініс тапқан бір қызығы оркестрге арналған партиялар операға жазылғандай верди өзінің шығармашылығында сүйген барлық нәрсе дәл осы туындысын да көрініс тапқан қарағандылық көрермендер назарына суық қарудың тоғыз түрі таныстырылды жәдігерлер парады деп аталатын бірегей жоба облыстық тарихи өлкетану музейінде қолға алынды ұсынылған топтама өткен ғасырдың жетпісінші жылдары құрылған ал ондағы бірегей көне заттар археологиялық қазба жұмыстары кезінде табылған топтаманы толтыруға қарағанды облысының тұрғындары да атсалысқан мұнда түрлі замандардағы қылыш түрлері ұсынылған ең көнесі ерте темір дәуіріне тиесілі ол қарқаралы ауданының аумағынан кездейсоқ табылған жәдігер жәдігерлер парады жобасы қарағанды облыстық тарихи өлкетану музейінің тоқсан жылдығына арналып отыр аталмыш экспозиция наурыз айында тұрмыстық заттармен толықтырылады ал сәуір айын ұйымдастырушылар ғарыш тақырыбына арнамақ мамырда соғыс жылдарындағы хаттар әскери керек жарақтар мен наградалар ұсынылады жобаны жел 90 айында қорытындылау жоспарланып отыр онда сүйікті музейге сыйлықтар акциясы кезінде жыл көлемінде жиналған жәдігерлер көрермендерге таныстырылады елордада счастье любит шорох книг атты поэзия кеші өтті халықаралық кітап сыйлау күніне арналған іс шара орыс үйі ұжымының ұйымдастыруымен өтті елордалық авангард шығармашылық бірлестігінің мүшелері мен жетекшісі танымал ақын дина ораз кітап және оған деген махаббат туралы авторлық туындыларын оқып берді мен бағдарламаны өзім жүргізіп як книга атты өлеңімді оқимын ғимараттың үшінші қабатында холокостқа арналған көрме бар онда кітаптарды өртеп жатқан суреттер ілінген ал менің өлеңім дәл осы тақырыпты қаузайды яғни неліктен оларды өртеуге болмайтыны туралы сонымен қатар мереке шеңберінде ор сүйі Даритик Негес любовью акциясын үшінші жыл қатарынан ұйымдастырып отыр барлық ниет білдірушілер апта көлемінде бір бірімен кітаптарымен алмасуға мүмкіндік алды біз кітаптарды кітапханаларға қолдау көрсету мақсатында жинаймыз әрине мемлекетте көп көмек көрсетеді дегенмен үнемі барлығы ойдағыдай бола бермейді кітаптар әрдайым қажет бір қуаныштысы небәрі бес күннің ішінде төрт жүзден астам кітап жинадық биылғы жылы жиналған кітаптардың басым бөлігі балалар әдебиеті жанрына тиесілі олардың барлығы елордалық кітапханалар мен ұзақ уақыт ем алып жатқан бүлдіршіндерге қолдау көрсету үшін балалар ауруханаларына жіберілді ал қазір біз сіздерге алдағы уақытта өтетін бір қатар іс шаралар туралы айтып береміз 19-шы ақпан күні сәкен сейфулин атындағы театрда күшік күйеу комедиясы көрсетіледі ақмола облыстық драма театрының труппасы 19-шы ақпан күні полковник птица қойылымын ұсынады 19 19-шы ақпан күні жүсіпбек Аймаутов атындағы театрда венециялық егіздер комедиясы сахналанады жібер алмаңыздар